Саламатсыздар балар. Жаңа сабағымызды бастамас бұрын, сыныптың ішінде өте жақсы атмосфера орнату үшін бір-бірімізге қазір жақсы тілектер айтайық. Я? Қанеке, топ бастай ғой. Біздің топ сендерге сәттілік тілейміз. Жақсы. Я? Біздің топ сіздерге жақсылық тілейміз. Жақсы. Біздің топ сіздерге денсаулық тілейміз. Өте жақсы. Отыра ғой. Осы тілектерің орындала берсін. Ал енді біз балар сабағымызда міндетті түрде алтын ережеге бағынуымыз керек. Мінеке алтын ережеміз. Балар, қанеке оқып жіберіңдерші біз сабақта. Аружан, не істеуіміз керек? Сұрақтарға нақты жауап беру. Я балар, артық сөздердің қажеті жоқ, сұрақтарға нақты жауап беруіміз керек. Ділназ, Басқа іспен айналыспау. басқа іспен балар айналысуға болмайды екен. Келесі сабақта бір қайталап алайық, балар. Ол үшін мен ыстық орындық Алинаға сұрақ қояйын, балар. Алина қалай, орынды ыстық емес пе әзірге? Әзірге ыстық емес. Кім сұрақ қояды? Мерей. Анықтауыш қандай сұрақтарға жауап береді? Я. Анықтауыш қайдан, неге деген сұрақтарға жауап береді. Мерей, өзің жауап бере ғой. Қандай, қай, ненің, кімнің деген Сұрақтарға жауап береді. Жақсы. Келесі сұрақ, Мереке. Сөздерді байланысу түрлері. Қиысу, матасу, меңгеру, қабысу, жанасу. Қабылдайсың ба? Дұрыс жауап, дұрыс. Келесі сұрақ. Ақбота. Жанасу қалай жасалады? Я. Жанасу сөздің шылау немесе үстеу арқылы байланысуынан жасалады. Ал балар, Алинаға қайсың? Кім? Баға қойыңдаршы. Неге сары белгіні көрсетіп отырсың, сары түсті? Себебі жаңа бір сұрақ дұрыс болмай қалды, және де сәл біреуі қате болып қалды, сол үшін орташа белгі болды. Жақсы, жақсы Алина. Менің суреттерін көріп тұрсыңдар. Қараңдаршы балар, арықтар. Мержан, мен суретін көріп тұрсың. Бірінші суреттегі не? Суретте қоқиқаз. Я, қоқиқаз деген балар. Осындай суретте көрген шығарсыңдар, я? Теледидарда немесе суреттен көрген шығарсыңдар. Біздің өлкемізде ондай қоқиқаз жоқ. Келесі, Жасұлан. Тұрна. Ай, балар, дүние балықтың суреттері балар. Қандай балықтарды көріп тұрсыңдар? Қандай балықтарды көріп тұрсыңдар? Сазан. Я, сазан. Мынау ше балар. Жіп-жіңішке. Жіп-жіңішке. Сүйрік деген балық екен. Мынау ше балар. Үсті ара сияқты. Бекіре. Ал мынау ше етті жеңді ақбақ болып тұрған. Бұл ақ балық екен. Ал енді сендерге сұрақ балар. Осы суреттерге қарап, бүгінгі тақырыпты анықтаңдаршы. Кім? Мейлі айта ғой. Бүгінгі біздің тақырып құстар мен балықтар. Яғни дәптерлерді ашып қалай бүгінгі күнді және тақырыпты жазып алды. Біздің сабағымыздың тақырыбы қызыл кітапқа енген құстар мен балықтар деп аталады. Сұрақтар арқылы мәтіннен қажетті ақпараттарды таба білуіміз керек. Қазір тапсырмаларды орындау барысында осындай көріністер көрінеді. Және балар, біз өтіп жатырмыз, соңғы бір 4-5 сабақта сөйлемнің тұрлаулы және тұрлаусыз мүшелерін, солардың сөйлемдегі қызметтерін, сұрақтарын өтіп жатырмыз. Біздің бүгінгі сабағымыз тапсырмада осындай көріністер орын табады. Бойымыз сүйреніп кеткен. Ол жануарлар мен өсімдіктердің миллиондаған түрін тудырды. Дегенмен осылардың біразына қауіп төніп тұр. Олардың жер бетінен жоғалып кетуі әбден мүмкін. Мұндай үрдіс бұрын да болған. Соңғы 500 жылда біз өсімдіктер мен жануарлар әлеміндегі 850 түрден айырылдық. Ал қызыл кітап сирек кездесетін түрлердің жоғалып кету мәселелеріне назар аударту үшін жасалынған. Ол алғаш рет 1948 жылы табиғатты және табиғи ресурстарды қорғау халықаралық одағы құрылған кезде пайда болды. Бүгінде қызыл кітапты осы ұйым шығарады. Неге оны қызыл деп атаған? Бұл түс тоқта, жойма деген мағынаны білдіреді. Қызыл түс қауіп-қатер таңбасы. Бағдаршамның тыйым салу жарығының қызыл болуы тегін емес. Көрдің бе? Тоқта. Шындығында бұл кітапты қызыл емес, түрлі түсті деп атау қажет еді. Оның парақтары қара, қызыл, сары, жасыл, сан алуан түсті. Бұл да
үшін жасалынбаған. Қара беттерде жойылып кеткен түрлер тізімі беріледі. Мысалы, енді ғаламшарымызда теңіз сиыры жоқ, оны 2,5 ғасыр бұрын жоғалтып алдық. Қызыл беттерде жойылу қаупі бар жануарлар мен өсімдіктер тізімі беріледі. Кітаптың сары беттерінде саны тез азайып бара жатқан жануарлар мен өсімдіктер әлемінің өкілдерінің тізімі берілген. Мысалы, ақ аюлар немесе қоқиғаздар. Ақ беттерінде қашанда саны аз болып келген жануарлар тізімі берілген. Мысалы, қызыл кітапта жасыл беттерде бар. Ол ғалымдар мен жабайы табиғатты қорғаушылардың мақтанышы мен үлкен жеңісі. Онда жойылып кету қаупінен аман қалған түрлер енгізілген. Мына сұрақтарға қалай жауап берер едіңдер? Мысалы, бірінші, қызыл кітапты не үшін шығартты? Қалай ойлайсыңдар? Видео жазба арқылы балалар айтыңдаршы. Қызыл кітапты не үшін шығартты? Сән үшін ба? Атақ үшін ба? Әдемілік үшін ба? Жоқ әлде басылымдарын санын көбейту үшін бе? Не үшін шығартты балалар? Қызыл кітапты. Расыл. Қызыл кітапты жануарлар мен өсімдіктер, құстар мен балықтар азайып бара жатқан үшін шығарған, олардың жоймаш үшін, қорғау үшін. Дұрыс айтасың, отыра ғой. Келесі сұрақ. Ал енді балалар, оның түсі неге қызыл? Неге оның сырты қызыл балалар, иә? Ішін жақ көріңдер, сары, ақ, жасыл түстері бар екен. Бірақ неге тура сырты қызыл болып тұр балалар оның? Балжан. Себебі қызыл түс көзге бірінші көрінеді, және де қызыл түс ол қауіп төніп тұр, тоқта деген жаңа видеороликте көргенде тоқта деген мағынаны білдіреді. Сол себептен қызыл кітап өте дұрыс Балжан отыра ғой. Келесі, неліктен аң құстарды, өсімдіктерді, жалпы табиғатты қорғау маңызды деп ойлайсыңдар? Ол өсімдіктерге зиян болады. Өсімдіктердің саны азайып кетсе, ол аңдарға зиян болады. Аңдардың саны азайып кетсе, адамдарға зиян болады. Яғни олар бүкіл табиғатта тірі ағзалар, тіршілік иелері бір-бірімен тығыз байланысты екен. Неге балалар, осыны біліп алыңдар. Және оларды қорғау үшін не істемедік балалар? Не істейміз біз? Балықтарды, арзын айтар қойшы кәнеке. Балықтарды, аңдарды, өсімдіктерді, құстарды қорғау үшін біз қандай амалдар жасаймыз? Балықтарды қорғау үшін біз балық ауламауымыз керек, және де себепсізден себепсіз өзендерді, көлдерді, балықтар жүзетін жерлерді ластамауымыз керек. Құстарды, аңдарды және де өсімдіктерді жұлмау керек, аңдарды атпау керек. Біз егерде себепсізден себепсіз ақшаға құнығып, ол аңдарды атып терісінен заттар жасайтын болсақ, өзімізге керек жарақты жасайтын болсақ, онда болса біздің табиғатымыздың байланысы. Ал енді балалар, біздің сабағымыз осы күнге дейін білесіңдер, кәнеке, Дильназ, біз не өтіп жүрміз осы күнге дейін? Сөздердің байланысу түрлері. Түрлерін, келесі, оқи бер. Сөздердің байланысу тәсілдері, сөз тіркесінің түрлері, синтаксистік қатынастар, сөйлем мүшелері. Отырамын, жатып сұрақ қояйын сендерге. Сөз тіркесінің түрлеріне не жатады? Не жатады? Кім? Менеке айта ғой. Есімдікті тіркес және етістікті тіркес. Дұрыс айтасың. Есімді тіркес және етістікті тіркес. Отыра ғой. Ал синтаксистік қатынастарға ше? Кім? Дидар. Оларға бастауыш, баяндауыш, анықтауыш, толықтауыш, пысықтауыш. Мінеке бала, яғни анықтауыштық қатынас, толықтауыштық және пысықтауыштық қатынастар. Ал енді балалар біздің келесі тапсырмамыз осыған байланысты болады. Балалар, бекарты қараңдар, табиғатты қорғау әрбір азаматтың борышы. Осы тақырыпта балалар шағын ғана бір 3-4 сөйлемнен тұратын шағын ғана мәтін жазыңдаршы балалар. Содан кейін біз тапсырмалар орындаймыз сол мәтін бойынша. Тұрлаулы, тұрлаусыз сөйлем мүшелеріне талдаулар. Осыны ұмытпаңдар. Бір сөйлемді өздерің қалаған бір сөйлемді тұрлаулы, тұрлаусыз сөйлем мүшелеріне талдаулар керек. Сен қазір оқи қойшы өзің сөйлеміңді.
сөйлемді, мәтіннің дұрысы, одан кейін сөйлемді. Табиғатты қорғау адамзаттың борышы. Табиғат пен адам бір тұтас әлем секілді. Адам табиғаттың ажырамас бөлігі. Табиғатты аялау адамзаттың борышы. Адам өзіне қажеттінің бәрін табиғаттан алады. Өте дұрыс, өте дұрыс. Сөйлемдер маған ұнады сенің, мәтінің өте жақсы. Дилназ, тақтаға шығып бір сөйлемді жазып, сөйлем мүшесіне талдашы. Келесі тағын оқиды. Ал Дидар. Табиғаттың әрбір талы, шөбі, гүлі адам өмірі үшін өте маңызды. Біз табиғатты ластауға жол бермеуіміз керек. Өте дұрыс. Өте мәтінің өте дұрыс. Тақырыпты жақсы қамтығансың. Бағалау критерийі. Кім айтады? Аружан, Дидардың сөйлемдері дұрыс құрылған ба? Сөйлемдер дұрыс құрылған және де табиғатқа байланысты бәрін қамтып шықты. Өте дұрыс. Табиғатты қорғауға қатысты. Жақсы. Бір сөйлемді алып талдадың ба сен? Иә, талдадым. Бізге ауызша оқып берсін ол сөйлеміңді. Біз табиғатты ластауға жол бермеуіміз керек деген сөзді талдадым. Аспай олар. Бұл жерде бірінші баяндауышты табамыз. Бұл жерде баяндауыш несінде деген сұраққа жауап беріп тұр, жол бермеуіміз керек деген. Балар дұрыс па? Жол бермеуіміз керек, баяндауыш дейді. Жақсы, ары қарай. Екіншіден біз баштауышты табуымыз керек. Бұл жерде біз деген сөз кім деген сұраққа жауап берді. Сондықтан бұл бастауыш болады. Мінекей бастауыштың кім деген сұрағына келесі. Біз неге жол бермеуіміз керек? Біз табиғатты ластауға жол бермеуіміз керек болып, бұл толықтауыш болады. Дұрыс айтасың. Қандай сұраққа жауап беріп тұр дейсің? Неге? Өте дұрыс. Кім? Не айтар едің сен Дидардың мәтінін, не сөйлемін, не айтар едің? Жақсылап бізге талдап берді, барлығын дұрыс айтты. Мен оған жақсы деген бағаны беремін. Жақсы, мен де сондай баға қоямын. Бәрін табиғаттан алады. Алады баяндауыш. Кім алады? Адам алады. Бұл бастауыш болады. Өте дұрыс. Нені алады? Өзіне қажеттінің бәрін алады. Бұл пысықтауыш болады. Тоқта. Нені деген? Нені сұрақ ол? Толықтауыш. Толықтауышты сұрақ екен ол. Үзілді сызықпен сызылады. Және қайдан алады? Табиғаттан алады. Ол пысықтауыш болады. Мінекей, ол пысықтауыш болады. Дилназға кім баға береді? Кім баға береді? Менеке, талдап айтып берші. Мәтіні ұнады ма? Сөйлемі дұрыс па, дұрыс емес па? Мәтіні ұнады, сөйлем де дұрыс, талдаған да бәрі дұрыс. Сол үшін жақсы деген баға. Жақсы, Менеке, рахмет. Сақалар мен сендерге. Мына топ. А3 қағаз аласыңдар. Осы жерде балықтарды, болады ма? Жануарларды аласыңдар да. Критерийге қараймыз балар. Алдымен қызыл кітапқа енген жануарлардың аттарын, одан кейін олар неліктен жойылып бара жатыр. Соны, одан кейін оларды қорғау үшін қандай амалдар жасап жатыр. Соны жазасыңдар. Постерге түсіресіңдер. Екінші топ. Балықтарды алады. Ішінде балықтарды алыңдар. Тура солай балар критерий. Жойылып бара жатқан балықтарды қорғау, жойылу себебі және қорғау амалдарын жасаулары керек. Ал сендер құстарды аласыңдар да. Құстардың қандай түрлері жойылып бара жатыр? Неліктен жойылып бара жатыр? Және оларды қорғау үшін қандай амалдар жасап жатыр? Соны орындаулары керек. Жануарлар тақырыбын алдық. Жануарларда қызыл кітапқа енген жануарлар, олар бізде қар барысы, ақбөкен, қара құйрық, сілесін, тағы басқалар көптеген. Және де олардың жойылу азаю себептері. Мысалы, ормандарды кесу, ортаны бұзу, яғни орман кескеннен кейін су қорықтар көбейгеннен кейін олардың тіршілік ортасы бұзылады. Бұған көптеген жануарлар үйренісе алмайды. Одан кейін азық, қыстың күні аяздан көбі өз-өзіне азық табылмай аштан да өліп жататындар көп. Құстарды қорғау амалдары, жемін, қоректерін қыс мезгілінде біз беріп тұруымыз керек. Әйтпесе олар қыс мезгілінде азық таппай қырылып қалып жатыр. Қызыл кітапқа енген құстар: қоқиқаз, дегелек, тырна, бүркіт, көк құс, дуада,
Қызыл кітапқа енген. Олардың жойылу себептері ең бірінші бағанағыдай айтып кеткендей азық-түлік таппағандықтан, екінші құс аулайтын адамдар көбейіп жатыр. Мына жерге көңіл аударыңдаршы. Табиғатсыз адамзаттың күні жоқ. Оны айтуға табиғаттың тілі жоқ. Оларына сөзге не айтар едіңдер осы сөз туралы? Қандай ойларын білдіре аласыңдар балалар? Табиғатсыз, Аружан айта көрсең, табиғатсыз. Оқшы өзіңді. Табиғатсыз адамзаттың күні жоқ, оны айтуға табиғаттың тілі жоқ деген ұғымды мен былай түсінемін. Табиғат пен адамзат бір-біріне тығыз байланысты. Біз табиғат бізге таза ауа береді, ал егер де бізде табиғатта таза ауа болмаса, ауаны біз себепсізден ластасақ, бізде онда таза ауа болмай, табиғаттың тілі жоқ болғандықтан бізге кері әсерін тигізеді. Және де табиғатты біз тек қана табиғат емес, қоршаған орта және жер ана деп те атаймыз. Үйге тапсырма берейін бала сендерге. Жазып алыңдар. Адам, табиғат, экология деген осы үш тірек сөзді қолданып олар үйде әдемі етіп мәтін жазып келулер олар. Сендерге бүгінгі сабақ қаншалықты түсінікті болды, қаншалықты қызық болды, немесе түсінбедім, маған бір түк қызық болған жоқ десеңдер балалар, мына жерде алтын пирамида бар, соның пайыз, 10%-дан бастап 100%-ға дейін сандар жазылған. Сендер осы сандар барып белгілерді көріңдер. Жақсы. Ал балалар бүгінгі сабаққа сұрақтарың бар ма? Жоқ, түсінбедім, мына жерді қайталап түсіндір деген. Бар ма ондай? Жарайды, ондай болса, балалар көп рахмет, сендерге сабағымыз аяқталды.